Han ölümü. Мен түс көрдім, өз ажалымды көрдім. Сондай кесілген жүзі таныс көптеген басты көрдім. Оларды найзаға түйреп, бас базардың ортасына қойыпты. Менің басым Қоқан ханына бұйырмапты. Менің басымды Николай патшаның өзіне жеткізу үшін алып бара жатыр екен. Оны қысқы сарайға қоймақшы екен. Ол басты көптеген адамның тамашалағанын және бұл бас кімдікі деп айтысып жатқандарды көрдім. Біреулері дала қарақшысының басы десе, екіншісі халық көсемінің басы, ал үшіншісі таққа таласқан Абылайдың немересінің басы деп өз болжамдарын айтып жатты. Әрине бұлаңыз, ханның өлімі жалпы оның өмірі туралы афсана көп, бірақ ең құпия сақталып келгені хан сүйегінің қайда жерленгені. Кенесары Қасымовтың есімі тарихта үнемі ерекше оқиғалармен, құпиямен қатар жүрді. Меніңше бұл оның өмірінің қайғылы аяқталуымен байланысты болса керек. Арада қаншама уақыт өтсе де бұл оқиғаның құпиясы әлі шешілмеген. Дегенмен бастапқыда барлық жол омбыға апарады. Бірінші тарау. Түс нені меңзейді? Жалпы алып қарағанда тарихтың қатпар-қатпар тұстары көп. Омбы облысының мұрағаты. Мына құжатта Кенесарының қайтыс болғаны және оңтүстік өңірлерді күзету туралы жазылған. Міне 1847 мен 1854 жылдар аралығын қамтитын бір бума қағаз. Хан басына қиын заман туды. Солтүстіктен орыс әскері шығыстан Қара Қытайға аттап, оңтүстіктен Қоқан хандығы етекке жармасты. Қане батырлар қырғыз бауырларға аттанайық. Бұл ақын Асынбайдың өлеңі. Ол кеудесінен жаны шыққанша Кенесары жасағының қатарында болды. Хан жасағы Шу өзенін бетке алды. Алайда манаптармен қырғыз үкіметімен қарым-қатынасы оңып тұрмаған болатын. Айырғалпақтылар орыс әкімшілігімен бірлескен қимылдар жасау туралы келісіп қойғанын тоған. Манаптармен 11 құжат бекітілген. Манаптар Горчаков әкімшілігіне хат жазған. Жауап хатта манаптарға Кенесарымен күресті қалай ұйымдастыру керектігі жөнінде нұсқаулар жазылған. Кенесары екі елдің ортақ жауы Қоқанға қарсы күш біріктіруді, Абылайдың немересінің басқаруымен шабуыл жасауды ұсынды. Хан бағыну жоралғыларын сақтауды да жазды, бірақ манаптар қабыл алмады. Ақсүйектер әулетінің өкілі Шыңғыс тұқымы мұрагерлік жолымен осы өңірде билігін жүргізу құқығына ие болды. Манаптар қаза тапқан қырғыз батыры Жаман Қараның кегін қайтару үшін Саурық батырды аңдуды бастады. Саурық демалуға келгенде 70-80 қырғыз оның жасағына шабуылдап, барлық қорғаушысын өлтіріп, 700-дей жылқыны айдап кеткен. Саурықтың өзі қашып бара жатқанда қоршауға түсіп қаза тапты. Бұл шабуыл қарулы қақтығысқа Кенесарының өліміне себеп болды. Көтерілістің соңғы кезеңі қырғыздар мен қазақтар арасындағы соғыстан басталады. Қазақтар қырғыздарға шабуылдайды. 1847 жылдың көктемі. Кенесары Орман хан мен Жантайдың иелігіндегі жерге баса көктеп кіріп, бірнеше ауылға от қояды. Кәрілерге, әйелдерге, балаларға да аяушылық болмады. Қырғыз аңыздарында осылай жазылған. Кенесары бізге келіп, дұшпанымызға айналды. Өткен жылы біздің ауылдарымызды қиратып, 100 атшыны өлтірді. Бірақ бізді Құдай қолдап қаруландық. Бөке Сұлтанның басқаруымен олардың 4000 адамын өлтірдік. Жауынгер ымырасыз, қатал, саясатта да, майданда да қатал болды. Кенесары күні таяғанын сезген деседі. Ол өз ажалын өзі жақындатқан көрінеді. Екінші тарау. Жазмыш. Санкт-Петербург университеті жағалауы 3-й Кунсткамера.
Бұл көптен бері 70-ші жылдардан бері осылай дейді Орталық Азия бөлімінің меңгерушісі Мариям Резван. Біздің директорда екі папка бар. Оның бірі Кенесарының басына қатысты деректер, екіншісінде Қажы Мұраттың басына қатысты мәлімет. Абылайдың немересінің жеңіл әрі ширақ жасақтарына ілесіп отыру қиын болды. Ағасы Наурызбаймен және 300 аттымен бірге Кенесары дұшпандарының айла амалдарынан кейін тастан қаланған қоршауға тап болды. Хан Шу өзенінің алқабында бұрыннан қанды жер атанған Май төбеге жайғасты. Кенесарының қарсыласы Орман хан ақылға жүйрік, шешімді тез қабылдайтын қабілетке ие болған көрінеді. Орман хан өзінің әскери жасағына қазақтардың көзіне түсетін жолмен таудан төмен қарай шаңдатуды бұйырады. Сайға жеткенде қайтадан көтеріліп, қайта түскен. Осылай үздіксіз 3 күн бойы жалғасқан. Мұның бәрін сырттай бақылап тұрған Кенесары Орман хан әскерінің көптігіне таң қалыпты. Ал түнде Орман хан жігіттеріне көбірек от жағуды тапсырған. Кенесары таудың әр жерінде жылтылдаған отты көріп, қырғыз аспандағы жұлдыздардан да көп екен деп бас шайқапты. Сонымен қатар шешуші айқасқа екі күн қалғанда Орман хан өзен ағысын басқа жаққа бұрып, қыспақта қалғандарды ауыз судан қағыпты. Қырғыз әскеріне жан-жақтан келген қол қосылып жатса, Кенесары сарбаздардың көбісі ауылдарына аттанып кеткен болатын. Бұл жерде тағы сатқындық жасалды. Батырлардың бірі қалың қолмен Кенесары әскерінің қатарына келіп қосылған еді. Оларды қырғыздар қоршау алғанда әлгі батыр өз адамдарын алып кетіп қалған. Кенесары аз ғана адаммен небәрі 500 жауынгермен қалды. Қырғыздар оларды жан-жақты қоршап алды. Куәгерлер болмағандықтан мұндай тарихи оқиғаның қалай өрбігенін қалпына келтіру қиын. Тек бір-біріне керек ақпарат бар. Кенесары сарбаздары 3 күн, 3 түн бойы шайқасқан, бірақ күш бірдей емес тұғын. Ханаттардың көбісін сойып тастап, қолда бар жүкті санаулы атқа артып, қоршаудан шығып кетуді ұсынған. Бірақ қасындағылар оның бұл ойын қолдамай, шешім қабылдауды таңертеңге қалдыруды ұсынған. Осы түні қараңғы түскенде әскердің бір бөлігі қашып кетіпті. Мұны естіген соң қалғандарды жан сауғалаған. Түннің қап-қараңғы болғаны соншалық ешкімді көріп танып болмаған. Біреуді біреу тоқтатпаған. Жазмыштан озмыш жоқ деген осы. Дегенмен хан азғаны сарбазмен бірге өзеннің таяз тұсы арқылы қоршауды жарып өтуге тырысады. Бірақ қолға түсіп қаза табады. Кейбір нұсқа бойынша оның денесін азаптап, сау тамтығы қалмаған мәйіттің бөлшектерін далаға шашып кеткен. Тағы бір деректе хан мәйіті жерленген айтылады. Үшінші тарау. Түс айна қатесіз келгенде. Мыңдаған қағаз, жүз мыңдаған құжат, миллион тағдыр. Тарихи концентрат шаңғауып жатыр. Бас сүйекті жұрттың назарына ұсынғаны туралы баяндалған құжаттар бар ма? Жоқ. Жабай қырғыздардың Ташкентке осындағы басшыларға сыйлық ретінде алып келген екі басты өз көзімен көрдім. Кенесары қарақшыларының басы делінген қос бас сүйек Ташкент базарында ұзын бақанға байланып жұрт назарына ұсынылды. Жергілікті басшылар қырғыздарға ризашылығын білдіру үшін сыйлықтар жасады. Ханның басы Ресей билігіне, оның серіктестерінің басы қоқандықтарға. Кенесарыны өлтіргендерге 6000 рубль сыйақы тағайындалды. Бұл сома сол кездің өлшемімен көп ақша болатын. Қаражатты алу үшін нақты айғақ қажет болды. Бұл да сол кездегі қалыпты жағдай. Сондай тарих, сондай әлем болды. Бүгінгі күнмен бағамдасақ жабайылық. Ал 200 жыл бұрын дұшпанның басын кесіп алып, сүйікті патшаға апару қалыпты жағдай саналды. Бас сүйек күміспен қапталған шығар. Үйткен ол қырғыздардың той думанға арналған тостаған еді. Бастапқыда бас сүйегі қопалға, онан кейін омбыға жеткізілген сыңайлы. Онда біраз уақыт тұрған соң Кенесарының басы қайтадан генерал-губернатордың сейфінде сақталған.
Батыс Сибирдің бас басқармасы. Осы ғимаратта Кенесары Қасымовтың бас сүйегі біршама уақыт сақталды. Сонда ханның қаруы, белдігі сақталды. Егер қару өлкелік мұражайлық қорына тапсырылса, Кенесарының бас сүйегі мен белдігінің қайда жасырынғаны күні бүгінге дейін белгісіз. Оның ізі 20-ші ғасырдың басында жоғалған. Следы их теряются буквально в начале 20 века. Вот что это вот история, которая Көптің талқысына түскен тарихи жайт міне осындай. Біреулер бас сүйек шекара басқармасына жеткізіліп, сонда сақталған деседі. Сіздерде осы оқиғаға қатысты қандай да бір құжат бар ма? Әрине, құжаттар жоқ. Меніңше бұл Кенесары Қасымовқа қатысты аңыз болса керек. Кейінірек 20-шы ғасырдың 50-шы жылдары ханның бас сүйегінің Эрмитажға қойылғаны туралы мәліметтер тарай бастады. Тіпті Кенесары ханның бас сүйегінің күлінен жасалған күл сәуіт деген жазу да болыпты. Бұл сандырақ Әмір Темір тағына қатысты да осылай айтылған. Мұны бірінші рет естіп тұрмын. Бірнеше жыл бұрын Ресейге Қазақстанның құрамында ғылым академиясының мәдениет министрлігінің өкілдері енген сапар топ келді. Попытаться в хранилище где-то, если есть. Кенесарының бас сүйегі бар болса, отанына қайтаруға тырысып, барлық қоймаларды қарап шықтық. Барлық мұражайға бардық. Антропологиялық музейдің есігінде аштық. Бізге Эрмитажды Петербурдың әскери хирургиялық академиясындағы антропологиялық музейдегі барлық антропологиялық жиынтықты көрсетті. Бірақ оның ізі де табылмады. Здесь просмотрели все. Никаких даже добюков. В государственных хранилищах. Мемлекеттік қоймаларға әдетте кіргізбейді. Ресей тарихының мақтанышы саналатын жасанды заттар бар. Негізі оларды көруге ешкімге рұқсат етілмейді. Мұндай заттардың сақталатын тағы бір жері Ресейдің мемлекеттік қоймасы. Мемлекеттік тарихи музей, Самара өлкетану музейі. Ол жаққа Ұлы Отан соғысы жылдары кунсткамера қорлары эвакуацияланған. Меніңше Қасымовтың басы омбыда қалған секілді. Бұл да даулы мәселе. Дегенмен Гасфорд солай бағытта үлгерген сыңайлы. Дегенмен Петербурға барар жолда кез келген жағдай болуы да мүмкін. Өйткені қайта жазылған хат, қайта жөнелтілген құжаттар жоқ. Ханның бас сүйегі болжам бойынша Тобольск арқылы жөнелтілуі де ықтимал. Бәлкім осы қаланың мұрағатынан қандай да бір құжат табылып қалар. Бірақ Кенесары ханға қатысты құжаттардың дені омбыда сақтаулы. Оның үстіне бұл деректердің көбісі әлі зерттелмеген. Кенесары Қасымовқа қатысты барлық құжатты ақтарып, жан-жақты зерттеу үшін қанша уақыт қажет екен? Бұған бір жыл ғана емес, жоқ дегенде 3 жыл уақыт жұмсау керек шығар. Этнограф Палашенковтың айтуынша, Кенесарының бас сүйегіне қатысты мұрағат қағазы оның қасында қосымшасы да болған. Қосымшасы ретінде Кенесары Қасымовтың бас сүйегі жүрсе керек. Нақтырақ айтқанда, маңдайына мөр басылған сарғайған сүйек. Бұл мұрағат қағазының қазір қайда екенін ешкім білмейді. Өткен ғасырдың 50-ші жылдары омба мұрағаты құжаттардың бір бөлігін Қазақстанға тапсырған. Ендіше Кенесары Қасымовтың өліміне қатысты құжаттардың Алматыдағы мұрағаттардың бірінде жатуы да мүмкін. Әлде жоғалып кетті ме екен? Олар жоғалуы да мүмкін. Мәскеу, Петербур мұрағаттарына жөнелтіліп, сонда шаң басып жатуы да ықтимал. Біз таппай жүрген жәдігерлер жеке тұлғаның қолында, тіпті шетелде болуы да бек мүмкін. Кене домбыра ойнап, сарнап берді. Сол шақта қарттың қарлыңқы дауысы шықты. Кенесары тұрды ойға шомып, өмірмен туған жермен қоштасқандай. Кешірімді Құдай деді қолын сілтеп, сол кезде қоныс сыңырланды. Досқожа қамығап осанды шырқат, оның жүректі жылатқан дауысы көпке дейін естіліп тұрды. Шыдамы таусылған Кенесары қолындағы құралын аттың бүйіріне соғып алды. Сонда тұлпар тулап ханды түсіне қарай ала жөнелді.